Бүгін тез және оңай жасалатын салат жасаймыз. Видео ұнаса, лайк басып, жаңадан жиырмасын тіркеліп, қоңырау белгісін басып кетіңіздер. Алдымен колбасамызды ұзын-ұзын қып турап аламыз. Колбасамызды ұзын-ұзын қып турап алып, шұңқыл ыдысқа саламыз. Соленый огурцымызды ұзын-ұзын қып турап шығамыз. Соленый огурцидың рецебі менің каналымда бар, қарап шығыңыздар. Колбасамыздың үстіне саламыз. Жұмыртқамызды суға пісіріп алып, ұзын-ұзын қып турап шығамыз. Салаттың толық құрамын видеоның астында жазып қалдырамын. Туралған жұмыртқамызды салатымыздың үстіне қосамыз. Кукуруза қосамыз және де кириешки қосып, дәміне қарай тұз, бұрыш салып, майонез қосып, жақсылап араластырып аламыз. Салатымыз өте дәмді және ерекше болып шығады. Салатымыз тез және оңай жасалады, жасап көріңіздер. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Менің каналымда көптеген рецепттер бар. Видео ұнаса, лайк басып, жаңадан рецепт жиырма тіркеліп, қоңырау белгісін басып кетіңіздер. Рахмет.